Давай, айт. Баспама балалар отан керек. Түсінісіме айдипипик. Кім басынан айт енді осыны. Жақсылап, асықпай. Баспама балалар отан керек. Түсінісіме айдипипик. Ай, молодец. Зейін, М? сен кім жаратқан? Алақ. Кітабың не? Ислам. Кітабың. Ислам. Кітабың не? Құран. А, пайғамбарың кім? Мо. Мұхаммед. А. Дінің не? Ислам. А? Ислам. Кім баласысың? Атам. Атаң аты кім? Серік ата. Папаң аты кім? Азамат. Тағы бір атаң аты кім? Мұрат ата десе. Мұрат ата ма? Аха. Кейін тағы біреуі? Мұрат ата десе. Мұрат ата ма? А, Енді айтайыншы.